Жүргізушілер назарына, бүгінен бастап еліміз бойынша жол қозғалысы ережелерінің жаңартылған нұсқасы күшіне енді. Жол қозғалысы ережелер туралы жаңа заң сәуір айында бекітілген еді. Онда жол белгілері, жылдамдық, техникалық тексеру, жол полициясы қызметкерімен қарым-қатынасты реттейтін бірнеше бөлімдер өзгерді. Амангелді Қажыбаевтың көлік тізгіндегеніне 40 жыл болыпты. Соңғы рет қашан айыппұл төлегені есінде жоқ. Ереже бұзбаймын дейді ол. Жаңа заң туралы хабары бар болып шықты. Ондағы 65 жастан бастап әр жүргізуші 2 жыл сайын медициналық тексеруден өту керек деген өзгеріске оң баға беретінін айтты. Әрине дұрыс, өйткені денсаулығы жоқ. Көз зрениесі мысалы мен міне очки киіп отырмын. Зрениесі жоқ адам қазір қалада жүру оңай емес. Өйткені қарап отырсаңыздар, бұрынғы Астана емес, Астана қазір көркейді, үлкейді деген сөз. Халық көбейді, әрі машина көбейді. Заң күшіне енбей жатып ақ үлкен дау тудырды. Көпшілік енді айыппұлдар бағасы көтеріледі деп шулады. Бірақ байқағанымыздай, бұл жолы заң айыппұлға емес, қауіпсіздікке ден қойған. Жаңа заңда жол белгілерге байланысты бірнеше өзгерістер бар. Мәселен, мүгедектер автокөлігін қоятын арнайы жерге басқа жүргізушілерге тоқтауға рұқсат жоқ. Егер тоқтай қалған жағдайда қалтасынан 100 мың теңге айыппұл төлеуге дайын болу керек. Тағы бір өзгеріс қала сыртында зымырайтындарға арналған. Егер жол арнайы екіге бөлінбеген жағдайда жүргізуші көлік жылдамдығын 100-ден асырмауы қажет. Бұдан былай кез келген жерден тоқтай да алмайсыз. Где нет знак знака парковки. Бүгіннен бастап тек тоқтауға болатын белгінің астында ғана тоқтауымыз керек. Алайда ондай белгілер көп жерде кездесе бермейді. Сонда біз қалада еш тоқтаусыз жүруіміз керек пе? Меніңше мұнда шикілік бар. Немесе мұндай белгіні қала бойынша көбірек қою керек. Жаңа құжатта 4 жылдан әрі қарайғы көліктер міндетті түрде техникалық тексеруден өту керектігі қадап айтылған. Ал сенімхат күшіне ену үшін жол полициясына немесе арнайы халыққа қызмет көрсету орталығынан рұқсат алу керек. Жол полициясының көлігіне отыруға мүлдем тыйым салынды. Ал олар тоқтатқан жағдайда бірден көліктен атып шығуға да болмайды. Кейде шықпай отырып алатындар да кездеседі. Олар енді 10 мың теңгеге жоқ айыппұл төлейді. Жол ережесінде қауіпсіздік. Жұрт жаңа заңды қызу талқылап жүргенде Досжан Перімқұлов өзіне керемет сыйлық жасады. Кәсіпкер 3 жылдан бері қол жеткізе алмай жүрген 007 нөмірін сатып алды. Бүгіннен бастап мұндай көркем нөмірлер қалалық халыққа қызмет көрсету орталықтарында сатыла бастады. Бағасы да арзан емес. Беделді сандарды иемденуге Досжан аға 422256 теңге берді. Енді мынау 7 деген қазақтың киелі саны болғаннан кейін бар көзін таңдадым осыны. Бұрын десе де қымбат, бұрын жаңа қиын болған. Ал қазір енді жақсы, ыңғайлы. Келді, ала бер, ақшасын төлеп бол. Жол қозғалысы туралы жаңа заңды меңгеру үшін полиция қызметкерлері 10 күндей уақыт беріп отыр. Әрі қарай жүргізушілерді шенчекпеніне қарамай әкімшілік жазаға тартамыз деген инспекторлар. Эльвира Тағайқызы, Рамиль Қожабаев, Ерлан Орызбаев, Астана.